Сәлеметсіздер ме? Бүгінгі тәрбие сағатымыздың тақырыбы 1 мамыр Халықтар бірлігі күні. Мақсаты – білім алушыларға Қазақстан Республикасы әлемде ең алғашқы мемлекеттердің бірі болып, сырттан келген басқа ұлт өкілдеріне алтын бесік болғандығын ұғындыру. Қазақстандық патриотизмге, елін, жерін сүйуге және халқын құрметтеуге тәрбиелеу, басқа ұлт өкілдерінің мәдениетін, әдет-ғұрпын сыйлауға үйрету. Құрметті білім алушылар, бірлік пен ынтымағы халықтың, көгімізде жарқыраған жарық күн, ырыс дәулет бақыт үшін халқымның, жайнай берсін, жайнай берсін алтын күндей келе, Қазақстан халқының бірлігіне арналған тәрбие сағатымызды бастайық. 1995 жылы ұлтаралық татулық пен тұрақтылықтың феномені Қазақстан халықтары ассамблеясы құрылды. Бұл ешбір елде болмаған ерекше саяси маңызы зор құрылым. Мамырдың бірінші күндері Қазақстан аса жарқын, әрі мейірімді мерекелердің бірі Қазақстан халықтарының бірлігі күнін тойлайды. Бұл достық, сыйластық пен ынтымақ мерекесі. Бұл 150-ден астам ұлт мекендейтін елімізде бейбіт өмір сүру үшін талап етілетін қағидалар. Қазақстанның кең шаңырағы астында қазақтар, өзбектер, орыстар, украиндіктер, неміс, корей, ұйғыр, қырғыз, армян, грузин және көп деген басқа ұлт өкілдері тұрады. Осы ұлттардың әр қайсысы бірегей таптырмас қасиеттерге ие. Дегенмен Қазақстан аумағында біз тату-тәтті өмір сүретін бір халықпыз. Бірінші мамыр мерекесінің мәні де осы. Қазақ жері қонақжай төрдің жері. Қазақ елі қас сақай, ердің елі. Толқынында тарихтың қуғын көрген, барша ұлтқа құт мекен болған еді. Зобалаң да көпшеккен қасіретті, ұлт ұрпағы өнерлі өсиетті. Риза көңілмен елге деген арнайды барша халқы ақ тілекті. Қазақ қашаннан да бауырмал халық қой. Әр кезеңдерде елімізден пана іздеп келген жат жұрттарының бәрін бауырына басып, төрінен орын беріп, қандай қиын кезеңдердің өзінде бір үзім нанды бөліп жеді. Сөйтіп қаймағы бұзылмаған қазақ жері көп ұлтты мемлекет болып шыға келді. Діні басқа, тілі басқа, тілегі бір, бір шаңырақ астында жиналған ұлт пен ұлыс өкілдерінің ынтымағы, ырысы, байлығы берекесі болып, татулығы жарасқан, біздің елде өмір сүріп жатқаны жүректерге сенім, көңілдерге қуаныш ұялатады. Қазақстан халқы 1 мамыр ынтымақ пен бірлік күнін тойлайды. Жыл сайын атаулы мерекеде Қазақстан аумағында тұрып жатқан 130-дан астам ұлт пен ұлыс өкілдері киелі қара шаңырақта, тату-тәтті, береке мен бірлікте, бейбітшілік пен ынтымақта өмір сүріп жатқандығын тойлайды. Еліміздегі этностарды бұрынғыдан да жақындастыру үшін бүкіл Қазақстанда жаппай патриоттық шерулер өтеді. Бүгінде достық атты бір шаңырақ астында шоғырланған әрбір ұлттық мәдени орталықтар мерекеде ән айтып, би билеп, жалпы халықтық мейрамда дәстүр мен салтқа толы түрлі көріністер көрсетеді. Өкінішке орай, дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының жаңа COVID-19 коронавирусын пандемия деп жариялауына байланысты азаматтардың өмірі мен денсаулығын қорғау мақсатында биылғы 2020 жылы мамыр айында болатын мерекелерді әр азамат өз үйінде отбасымен қарсы алатын болды. Олай болса, келесі сөзді білім алушыларға ұсынайық. Біз Талғар медицина колледжінің 208-ші емдеу ісі тобының студенттері 1 мамыр Қазақстан халықтарының бірлігі мерекесімен шын жүректен құттықтаймыз. Қазіргі таңда елімізде 136-тан астам ұлт өкілдері бір тудың астында тату-тәтті ғұмыр кешіп жатыр.
Бір шаңырақтың асында халқымыздың достығы, татулығы, бірлігі, одан әрі жалғасып, әрдайым еліміздегі ұлтаралық татулық мәңгі жасай берсін. Қазақстан халқының бірлігі күні мерекесі. Бүгінгі таңда бейбіт өмір мен ынтымаққа ғұмыр кешіп отырған ел тұрғындары үшін ыстық ықылас пен достық ниеттің дәстүрі асыға күтер мейрамы. Бұл күн әрбір қазақстандық үшін отанға деген сүйіспеншілік пен патриоттық сезімнің, азаматтық борыш пен жалпы ұлттық келісімнің мерекесі. Еліміздің басты қорғаушы күші қоғамдық келісім мен этносаралық келісімді сақтау. Бұл біздің еліміздің басты байлығы болып табылады. Сіздерді Қазақстан халқының бірлік күні мерекесімен шын жүректен құттықтаймын. Әр кезеңдерде елімізден пана іздеп келген өзге ұлт өкілдерінің барлығын бауырына басып, төрінен орын беріп, қандай қиын кезеңдердің өзінде бір ұзынанды бөліп жеді. Сөйтіп қаймағы бұзылмаған қазақ елі бүгінде көпұлтты мемлекеттің бірі болып отыр. Сіздерге шынайы көңілмен бақыт береке, ашық аспан, елімізде өркендету жолындағы мол табыс, отбасыларыңызға амашылық пен шаттық тілеймін. Мереке құтты болсын. Айтулы мерекені көтеріңкі көңілкемен қарсы алуға толықтай негіз бар. Еліміздің өркендеуімен бірге аудан экономикасы да өркендеу үстінде. Бейбітшілік пен татулықтың арқасында бізді болашақта бұдан да жарқын күндер күтіп тұр. Мереке құтты болсын. Айтулы мерекемен шын жүректен құттықтай отыра баршаңызға зор денсаулық, отбасыларыңызға құт береке, бақыт тілеймін. Діні басқа, тілі басқа, тірегі бір. Бір шаңырақ астында өмір сүріп жатқан ұлт пен ұлыс өкілдерінің ынтымағы, ырысы, берекесі болып, бір шаңырақ астында өмір сүріп жатқаны жүректерге сенім, көңілдерге қуаныш ұялатады. Мерекелеріңіз құтты болсын. Нәсілдерге нәсіл болсын нұрлы күн. Ынтымақтың шертсемдеймін бір жырын. Татулығын жырға қосам ұлттардың, мақтан қылып ұлыстардың бірлігін. Достық тапса діндер менен тілімді, салт-дәстүрлер сыйғаласты бүгінгі. Бір туғандай ұлтаралық келісім, бір көтерген басқа түскен жүгімді. Серт берісіп, туыс болып қалуға, нәубеттерден аман жеттік дамуға, байтақ елдің биік ұстап байрағын, біздің достық мәңгі болып қалуда. Тілі бөлек болған менен тілек бір, ұлы достық мәпелеген жүрек гүл, Қазақстан бар ұлысқа шаңырақ, шайқалмастан шаттығымыз тіреп тұр. Қуаныштан желпілдейді түндігім, бар халықтың бірлік тойы күн бүгін. Халқым мәңгі ғұмыр кешсін бақытты, бір тамырмен байлап қойған кіндігін. Сонымен балалар, 90 ауыз сөздің тобықтай түйіні. Бұл күн ел азаматтары үшін ұлт пен ұлыстың өткен кезеңдегі тарихын дәріптеп, әлемдік қауымдастық тарапынан жоғары бағаланған қазақстандық татулық пен келісімді паш ететін күн. Олай болса, баршаңызды 1 мамыр халықтар бірлігі мен ынтымақтастығы мерекесімен шын жүректен құттықтаймыз. Баршаңызға, әр отбасына береке бірлік, бақыт байлық тілейміз. Еліміз аман, жұртымыз тыныш болсын.